Қайырлы күн достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен осындай өте дәмді, тез дайын болатын тағам жасайтын боламыз. Ең алдымен пиязымыз бен етімізді жақсылап қызарғанға дейін қуырып аламыз. Үстіне бір сәбіз, бір картошка дайындап қойдым, соны турап салатын боламыз. Үшеуін жақсылап араластырып қуырып аламыз. Оның үстінен болгарский саламыз. Мен екі түрлі болгарский пайдаланғанды ұнатам, тамақта әдемі көрінетін болады. Осылай барлығын қуырып, енді су құйып қоямыз. Тамақ тез пісу үшін мен суды алдын ала қайнатып қоямын. Жарты сағат қайнатып, осындай үстінен лағманы вермишельді ортасынан бөліп салатын боламыз. Өте дәмді шығады. Міне барлығын қайнатып, демдеп қоятын боламын. Міне өте дәмді тағам тез дайын болады. Астарыңыз дәмді болсын.